ынтымақтастық атмосферамызды, бір-бірімізге деген көңіл-күйімізді білдіреміз. Қазір сендерге таратып конверт сұрақтардың ішінде мына жерде көріп отырғанымыздай, бірінші көздің құрылысы, екінші көрудің бұзылуы, үшінші сезім мүшелері, төртінші көру гигиенасы бойынша әр оқушы топ бойынша сурет шығады. Ал дайын болса шапалақтарымызды ұрып бастай берейік. Бірінші топ дайын. Келесі топ жылдамдатамыз. Барлық топ дайын болып, бірінші топтан бастай береміз. Көз оқытысы, ол жерде ең маңызды көз оқытысы ол рецепторлардың пайдалану. Сонымен қатар көздің басқа да элементтеріне, қосымша элементтеріне қас, кірпік, көз алмасы, көз беті, жас беті секілді басқа да сондай қосымша бөліктер кіреді. Сонымен қатар осы көз үш қабықтан және де оптикалық жүйеден тұрады. Оптикалық жүйе дегеніміз ол басқа заттардан шағылысып түскен сәулелерді оларды қабылдайтын және де фокустайтын сондай жүйе болып табылады. Сыртқы бірінші қабығы дәнекер ұлпасынан тұрады. Ақ қабық олар екіге бөлінеді. Көруге болады. Ақ қабық ол басқа жантақтардан орайды. Мысалы бірінші қасан қабықты ағаш жантағы емес темір жантақтағы ұшқан кезде ол бірінші қасан қабық не болады, жараланады, кейін ол ақ қабық оны ұстап қалады. Бұл ақ қабықты оның айналасында бұл суреттер бекиді. Көзде барынша жарықтан және күнесті бөлігінен сақтау керек болады. Және де кітап жазу кезінде аралығы 30-35 см болу керек. Және де көздің жақсы көру үшін А дәруменіне бай тағамдарды көптеп тұтыну керек. Көзді көру қабілетін сақтау үшін көзді бөгде заттардан қорғау сақтау керек. Егер бөгде заттар түсмес, сырт жақтан ішке қарай жуу керек. Және де егер көліктің ішінде немесе жатып кітап оқымау керек, ол кітап көзге өте қатты әсер етеді. Және де кітап пен көздің арашылығы ара қашықтығы 30-35 см болуы керек. Теледидар көру барысында көз бен теледидардың ара қашықтығы 3 метр болу керек. Сонымен қатар оны 2,5-3 сағат уақыт аралығында көру керек. Және де оны жазу және оқу барысында көзге жарық сол жақтан түскені дұрыс. Көздің арқалық болады, ол арқалық
баға беріп кетейікші өзімізге. Сендер топ басшылар алдарында тұрған бағалау парағына әр оқушыға 2 жоғары балл 2 балдан, төмендеу болса 1 балдан баға қойып шығамыз. Ал от шашу арқылы барлығымызға баға берейікші кәдімгі. 1, 2. Жаңа тақырыбымызға келетін болсақ, жаңа тақырыпты ашу мақсатында біз видеороликті көріп алайық, иә? Ал оқушылар, біз бұл видеороликтен не байқадық? Ал біз осы құстардың сайрағанын не? Қай мүшеміз атты? Яғни біздің өтетін жаңа тақырыбымыз есту мүшесі құлақ жайында болады екен, иә? Жаңа тақырыбымыз есту мүшесінің құрылысы, естудің маңызы, естудің бұзылу себептері, есту мүшесінің гигиенасы, нөмірі 12-ші зертханалық жұмыс, дыбысты қабылдау ерекшеліктерін зерттеу. Жалпы бұл басқа сүтқоректілер сияқты адамда да есту мүшесі жалпы құрылысы бөлімі бойынша 3-ке бөлінеді. Сыртқы, ортаңғы және ішкі деп бөлінеді. Ал енді сыртқы құлаққа келетін болсақ, бұған құлақ қалқаны, сыртқы есту жолы, дабыл, жаңғақ жатады. Ал енді ортаңғы құлаққа келетін болсақ, ортаңғы құлаққа эстакин түтігі, есту сүйекшелері, сондай-ақ есту сүйекшелері нешке бөлінеді? Үшке бөлінеді. Балғашы, төстік, үзеңгі. Ал енді ішкі құлаққа келетін болсақ, есту аппараттары және денеден құралады. Ал енді бұл жердегі сыртқы құлаққа келіп тоқталатын болсақ, жалпы сыртқы құлақта біріншіден не болады? Құлақ қалқаны. Міне құлақ қалқаны, иә? Бұл құлақ қалқаны ауадағы дыбыс толқындарын ішке қарай бағыттау қызметін атқарады екен. Ал енді осы құлақ қалқанынан кейінгі сыртқы есту жолы екен, иә? Бұл есту жолы құлақ қалқаны арқылы жіберілген дыбысты ары қарай өткізу қызметін атқарады екен. Ал енді осы есту жолында нелер болады? Есту жолында құлық бөлетін бездер болады. Бұл бездер қандай қызмет атқарады? Яғни шаң-тозаңдарды тұтып, ұстап, микробтарды ішке қарай өткізбейді екен. Ал енді одан кейінгі бөлік дабыл жарғағымен аяқталады екен. Бұл дабыл жарғағы жартылай жұқа пердемен керілген екен. Жалпы осы сыртқы құлақпен таныстық. Ал енді жалпы мына жерде есту мүшесінің гигиенасына келетін болсақ, құлақты үнемі не істеп тұру? Құлақты үшкір қатты нәрсемен естімеу. Айқайлап сөйлемеу. Теледидар дыбысын қатты шығармау. Ұзақ уақыт бойы наушникте музыка тыңдамау. Қатты шулы ортада ұзақ болмау. Сондай-ақ құлаққа суық жердің көбінен сақталу қажет екен. Сол жағдайда біз өзіміздің құлағымызды гигиенасын сақтай алады екенбіз. Иә, оқушылар? Ал енді біз келесі тапсырманы орындаймыз. Сендерге білім кілті танымдылықта деген постер құрауға береміз. Әр топ өзінің ақаулары бойынша постерлерін құрап шығады. Алған тақтаққа беріледі.
дабыл жарма Ойдамақлықта негізгі үш майда секшелер болады. Балғашық үзеңгі түрісі. Бірінші балғашыққа беріледі, одан кейін барып оны түрісін жалғастырады. Кейін үзеңгімен аяқталады. Осылайша ішкі құлаққа жіберіледі. Негізінен қуыс жабық болады, ауаны жұтқан кезде қуыс ашылады, әдетте жабық болады. Ол қуыс мұрын жұтқын жағынан қалыптасады, қосылады. Мұрын жұтқын жағы есту мүшесіне, яғни эстафета түтігімен ағырай жалғасады. Жұтқан кезде қуыс ашылады да ауа алмаса да әдетте қуыс жабық болады. Толы сұйықтық болады және ол сұйықтық ағып кетпеу үшін ол дөңгелек немесе сопақша терезеден жарғақтармен қоршалған және де сопақ терезе үзеңгіге барып соғылады. Ол денеде сопақ терезеге үзеңгіге барып соғылады. Яғни сопақ терезе үзеңгіге барып соғылады және де ол себес өзінің құлақ рецепторларына тітіркендіргішті жібереді, яғни тітіркендіреді. Онда көптеген қозу арқылы яғни ми қыртысына жеткізілетін дыбыстар пайда болады және де ми қыртысы оны өзінің тітіркендіргіші арқылы есту орталығына жеткізіледі. Жарайсыңдар, отыра алыңдар. Келесі топ қырдан шығамыз. Және сыртқы құлақ қалқаны қарайды. Құлақ қалқаны дыбысты қабылдап және онда ішкі құлақтарға қарай өткізеді. Сонымен қатар ішкі құлақта сыртқы құлақтың ішінде ол сыртқы ескі жолы өткізетін болады. Ол екінші құлақ қалқаннан кейінгі жүйе болып табылады. Сонымен қатар сол жерде құлақ қоятын кезде болып құлақ қоятын кезде соққыша механизмдермен түрлі шамсыздандармен түрлі микробтардан қорғаныс қызметін атқарады. Дабыл жармақ ол сырттан келген дыбыс өзіне қабылдап ары қарай дыбыс түйекшелеріне өткізеді. Дыбыс түйекшелері ол неге өтеді, улы денеден ол миға жеткізіледі. Тақырыпты толық алып шықты. Келесі топ, үшінші топқа байланыс. Бізде бұл топқа 2 ұпай береміз. Себебі бұлар менің ойымша өз төстерін дұрыстап қорғап шықты. Өте керемет, әсем деген. Келесі төртінші топ, үшінші топқа. Мен үшінші топқа 2 балл, яғни жоғары балл беремін. Өйткені есту гигиенасы өте маңызды тақырыптардың бірі болып табылады және оны жоғары деңгейде айтып шықты. Жарайсыңдар, отырыңдар. Ал енді келесі біз тапсырманы орындайық. Яғни бұл жерде топтығымыз орнын тап, бірінші есту мүшесінің құрылысы, екінші дыбыс тербелісінің жолы, үшінші құлақтың құрылысы деген осындай тапсырмалар беріледі. Бұл жерде үшінші құлақтың құрылысы деген 2 топқа бірдей беріледі да, ал бірінші және екінші топқа дыбыс тербелісінің жолы мен есту мүшесінің құрылысы беріледі. Яғни мына жерде сөз түйінділері бар, сөз түйінділерін плакатқа орналастырып, дұрыс орнын тауып, белгілеп, жабыстырып шығамыз. Түсініп қояйық.
маркетинг осындай. Саған керек жоқ. Балғашық. Кімге білесің? Жоқ ол. Келесі мына бізде жеке жұмыс, бұл жерде құлақтың құрылысының негізгі ерекшеліктерін белгілейтін семантикалық картамыз қазір сіздерге таратамын. Сол бойынша әр оқушы өзі жұмысты орындап шығады. Ал енді мына топташылар бағалау парағына өздерін бағаларын қойып отырамыз. Ал енді оқушылар, мына алдымыздағы бекітілген семантикалық картаны бір-бірімізге ауыстырып, дұрысын белгілеп шығамыз, дұрысын тақтада көрсетіп тұрмыз. Алмасамыз, алмасып тексеріп шығамыз. Яғни зерттеуші және зерттеуші болып екі
қорытындысында жазамыз, яғни не жасадық? Сол жасаған зерттеген жұмыстарымызды жазамыз. Біз бағалау парақшасын берген сіздерге әр топқа бағалау парақшаларын алып келейік. Әр оқушыға бағаны қойып отырсыңдар, алып келеміз. Ахмет Түргауқар 8 балл етті. Әсілхан Жәнетке 10 балл. Лаура 4-ші топта 10 балл. Сабина 8 балл. Өтепберген Ерасыл 7 балл. Сапаралы Ерназ 7 балл. Мен осылай өздері бағаларын. Ал енді оқушылар үйге параграф 39-ды оқу.